Қайырлытан, таңмен таласа, жақсылыққа асыға оянған көрермен тікелей эфирде сәлем семей ақпаратты сазды бағдарламамызды Эльдар әріптесіміз екеуміз бастаймыз. Ал бағдарламамызды бастамастан бұрын әдеттегідей ауа райына назар аударсақ. Доброе утро, дорогие телезрители, в эфире телеканала «Семей». Мы начинаем нашу информационно-развлекательную программу «Салем Семей». Как обычно, мы проведем вместе с вами 3 часа и на третьем часу проведем нашу телевикторину «Час удачи». Ну а прежде чем начать, предлагаем посмотреть прогноз погоды. 5-ші қазанға арналған ауа райы болжамы. Қарауылда күн бұлтты, күндіз плюс 10, түнде 0. Абралыда қар аралас жамбыр, күндіз плюс 5, түнде минус 3 градус. Бесқарағайда жамбыр жауық, ықтимал күндіз плюс 7, түнде плюс 1 градус. Барадулихада жамбыр, күндіз плюс 8, түнде плюс 1. Қалбатауда жамбыр жауы мүмкін, күндіз плюс 15, түнде плюс 4 градус. Көкпектіде күн бұлтты, күндіз плюс 16, түнде плюс 3. Ыржарда күн бұлтты, күндіз плюс 17, түнде плюс 7 градус. Ақсуатта күн бұлтты, күндіз плюс 18, түнде плюс 6. Аягөзде күн бұлтты, күндіз плюс 15, түнде 4 градус 0-ден жоғары. Курчатовта жамбыр жауы мүмкін, күндіз плюс 8, түнде плюс 1 градус. Өскеменде күн бұлтты, күндіз плюс 17, түнде 8 градус 0-ден жоғары. Семейде жамбыр жауы ықтимал, күндіз плюс 9, түнде 1 градус 0-ден жоғары. Қонақта Айдын Салбан Абай музыкалық театрының режиссері. Қош келдіңіз, көңіл-күйіңіз қалай? Өте тамаша, қайырлы таң. Жалпы осы өзіңіздің атқарып жатқан жұмысыңыз туралы айтып өтсеңіз, қандай үлес қосып жатырсыз осы, сол туралы айтып өтсеңіз. Енді атқарып жатқан жұмыс режиссер болғандықтан, сол режиссер саласында жұмыс істейміз, қосып жатқан үлесті айтатын болсақ, тырыспақ отамыз, үлес қоссақ деп, үлес қостым деп, әлі ауыз толтырып айтатындай емес. Бірақ дегенмен осы Өскемен қаласының театрынан, және осы театрға өткен жылы тура осы уақытта ауысып келген болатынмын, белгілі бір себептермен. Қазір енді қызмет жасап жатырмыз, қарқынды жұмысты бастаған едік, өкінші көрейін пандемия. Бүкіл әлемге түскен бір нәубет болды. Соның кесілінен біз енді карантин бәр жерде болды, шектеулер. Сол себепті 6 ай ел қатарлы карантинді бастан өткеріп, қазір қарқынды жұмысты енді қайта бастап жатқан жайымыз бар. Жұмыс жасап жатырмыз. Карантин барысында әрине ел қатарлы онлайн режимде жұмыс істедік. Жаңағы интернет желісі арқылы репетициямызды тоқтатқанымыз жоқ. Жаңағы әртістерімізді үйінде отырған жерінен онлайнға шақырып алып, телефон арқылы дайындалған тұстары болды. Әртүрлі жаңағы өнер жалпы қашанда тіпті Ұлы Отан соғысын, дүниежүзілік соғыстың өзінде де жауынгерлеріміз ән айтып би билеген, той жасаған, үйленген. Сол сияқты бұл қиын кезеңде де бізде халықты аздаған болса да бір кішкентай ғана өнерімізбен өнердің жаңағы сусын мен сусындатып бір сергітсек деген оймен онлайнға да шығып әнімізді жаңағы өлеңдерімізді оқып жаттық. Жаңағы бұрын қойылған спектакльдеріміздің онлайн режимде толық нұсқасын көрсету арқылы театрдың бар екенін көрсетіп отырдық. Сергітіп отырдық деп айтуға болады. Неге десеңіз, осындай қиын кезеңде өнердің алатын орны өте зор. Рухани байлық қашанда адамды демеген, жебеген. Осындай жағдайда жұмыс істедік. Ал енді жалпы жеке басымның тірлігіне келетін болсам, осы онлайн кезінде шетелмен де тығыз қарым-қатынаста болдық. Жаңағы 2018 жылы Башқұрт мемлекетінде бір жақсы жаңағы творчестволық байланыста болғанбыз. Сол жаққа барып спектакль қойған жайым бар еді. Сол кезде бір болашаққа деп өзіміз бір жоспар құрған болатынбыз. Сол енді осы карантин кезіне дөп келген екен.
онлайн режимде жаңағы спектакльді дүниеге әкелдік. Екі мемлекетте бір-бірімізге бармай, келмей, қонаққа келмей, жаңағы күнделікті дайындалу арқылы екі жарым айдың ішінде бір спектакльді қойып, ол жақта Құдай қаласа осы екі-үш күннің ішінде халыққа көрсетілетін болады Башқұрт мемлекетінде. Сондай тірлік жасадық. Жаңағы біздің қазақстандық театр сыншыларының қоғамы бар, ұйым халықаралық осы бертін ашылған болатын. Олармен тығыз байланыста болдық. Біздің Абай атындағы музыкалық драма театрының әртістері жаңағы онлайн оқу дейді, читка деп аталады. Жаңа пьесаларды оқуға қатысты, жаңағы қазақстандық өнерінде ұшым бұл бір сөзімен айтқанда тыныс тіршілігінен қалысқан жоқ, араласып қатысып отырды. Сондай жалпы мен айтар едім, осы баяда бір ғұлам айтқан екен, қиындық адамдардың басын біріктіреді деп. Сол сияқты осы қиын кезең, жаңағы пандемия қанша адамдардың басын біріктірді. Оның ішінде жаңағы өнер адамдардың тұтас жұмыла жұдырық боп қазақстандық азаматтардың рухани байуына, рухани еңселерінің түспеуіне үлес қосу үшін жақсы-жақсы бастамалар басталды. Жаңа қырлары шықты, жаңағы онлайн театр деген мәселелер көтерілді. Әрине, жаңағы онлайн театр, онлайн режимде спектакльдер ойнау мен жеке басым қарсымын. Ол мәселелер көтерілді, тіпті ол министрлік деңгейде көтерілді. Бірақ іште қарсы болдық. Талай жалпы айтатын болсам, театр өнерінде жүрген қазақстандықтардың 80%, тіпті 90% қарсы болды деп есептейм. Шетелдік деңгейге де көтерілді. Ол жерде себебі театр деген ол тірі организм. Көз алдыда ойналу керек, көз алдыда тіршілік ету керек, өмір сүру керек. Сол себепті бұл кино емес, театр өнері шынайы, таза. Мынау көрермен мен сахнадағы санаткер дейміз, актердің арасындағы жіпсіз әгі көзге көрінбейтін қыл байланыс болу керек. Сол себепті енді пандемия кезінде әртүрлі осындай жобалар, әртүрлі ой-пікірлер таласып жатты, бірақ театр болып қалса екен деген арман тілегім осындай жағдай. Ал сіз жалпы осы салаға келгеніңізге қанша жыл болды? Не себептен осы саланы таңдадыңыз? Сол туралы айтып өтсеңіз. Енді бұл жерде өнерге келуім өзі бір Қазақстанда да шетелде де бір үлкен әңгіме болып жатқан дүние. Негізгі бітірген мамандығым дәрігер. Қашында айтып жүрмін, оған арланбаймын, ұялмаймын. Мен фельдшер, жалпы практикадағы фельдшер деген мамандық алып шыққанмын. Осы Өскемен медициналық колледжін бітірген. Бірақ кейіннен айтпасам болмайды, өнердегі әкемде айтуыма болады, марқұм Рүстем Есдәулеттің қолқа салуымен театрға келдім. Бірақ ойламаңыздар, мамандығы жоқ екен деп театрға жұмыс орналасқаннан кейін жаңағы драма және кино режиссер мамандығын алып шықтым. Жаңағы Башқұртстанда білім тереңдеттім, Петербургта тереңдеттім, Қазанда оқыдым. Әлі күнге оқысам ба деген ойым бар. Енді сәтіне қарай қазір мынау шекаралардың бәрі жабық болуына байланысты оқу жағы кітей тәмамдалып тұр, болмай тұр. Осындай жағдай 2006 жылдан бастап осы театр саласында қызмет етіп келе жатырмын. Өскемен қаласында актер болып бастадым, бас режиссер болдым, кейіннен жастар театрының көркемдік жетекшісі болдым. Бірақ сол белгілі себептермен жеке басымның отбасылық деген сияқты денсаулыққа байланысты Өскемен қаласынан бері қарай көшуге тура келді. Бірақ ең бастысы шығыстан кеткен жоқ. А вообще сейчас в театре на данный момент сколько человек работает? Енді мен айтатын болсам, біздің өзіміздің Абай атындағы музыкалық драма театрында 100-ден аса адам қызмет етеді. Оның ішінде 40 адам, 40-тан асады ау деймін.
жаңағы творчестволық құрам, актерлық құрамды айтамыз. Енді қалған тағы да қызметкерлер көп ол жерде жаңағы билет сатушыдан бастайтын болсақ, оның ар жағы директор, директор орынбасары, көркемді жетекшінің бәрін қосатын болса, сол 105 адам бекен сондай болады. С того момента, как начался карантин, как бы, как перестал работать театр, были, есть ли случаи, то, что кто-то уволился, ушел? Чужой жок. Он да и не был ганжок. Бренда. Джумстан шару я был масса. Джумстан узирками шарпкой туда ген. Ты не был ганжок. Ол был много да тис. Икона. Он да кинкезинде. Елбасының. Президентіміздің өздерінің тапсырысы бойынша бұл жерде ешкім жұмыстан шықпау керек. Сондай қиын кезеңде бірімізге демеу болмасақ, ондай не наулақпыз. Ал енді жалпы пандемия кезінде ол енді уақыттың еншісі Құдайдың шешімі шығар. Ортамыздан жаңағы ағайын туысқандардан, әріптестердің арасынан біздің ол шығысымызға әйгілі композитор, өте керемет актер, жаңағы талай-талай спектакльдердің музыкалық көркемдеу жағын өз ойына шығарған автор Сапарбек ағамыз дүниеден өтті, иманды болсын. Сол сияқты онда ол кісі жасы да егдеге кеп қалған, театрымыздың бір үлкен бір жаңағы жоғалтқан орын толмас қайғысы деп білемін. Әрине, жазымыстан озымыз жоқ. Осында дүниелер болды, ал енді жалпы айтатын болсақ, шүкір. Бәрі дұрыс еңбекті бастап жатырмыз. Тезірек осы пандемия бітсе екен дейміз, халықпен қауышсақ екен деп бір тыпырлап шыдай алмай жүрген жайымыз бар. Жалпы пандемия кезінде қандай шектеулер қойылды, қандай өзгерістер енгізілді, сол туралы айтып өтсеңіздер. Енді ол өзгерістер жалпы барлығына тіпті Қазақстан демей қойын, бүкіл әлемге қойылған талаптарға сай жұмыс істедік. Адам саны қанша адамнан дайындаласыздар, сол туралы айтып өтсеңіз. Енді дайындық кезеңінде әрине көп бүкіл коллективпен жұмыс істеу, көп адамдармен жұмыс істеу қазір шектеулі болып тұр. Сол себепті жаңағы түске дейін бір құрам, түстен кейін бір құрам деген сияқты 10 адам, 10 адамдан аспайтындай спектакльдермен жұмыс істеп жатырмыз. Қайталау барысы бір-бірден екі-екіден кіріп, әрине мынау маска кию арқылы жүріп жатыр. Барлық қорғаныс шараларын сақтай отыра, санитарлық шараларды сондай жағдайда жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. Айта өтсеңіз, Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына қойылған спектакль туралы айта өтсеңіз. Иә, енді Абай атамыздың 175 жылдығы бүкіл әлем деңгейінде тойлатылып жатыр. Ол өте орынды, өте дұрыс, тойлануға тиіс тойдың бірі, ұлы тойдың бірі. Өйткені жаңағы Абайдың философиясы, Абайдың тереңдігі, мен осыған дейінгі талай сұхбаттарда да айтып жүрім, Абайдың өлеңдері адам тірі боп, ішкі дүниесіндегі психологиялық құбылыстар жүріп жатқан кезде қашанда актуалды болады. Жаңағы соның кейін осы 21-ші ғасырда оны несін жасырамыз. Адамзаттың бір сұрқия келбет алатын тұстары өте көп. Жаңағы адамгершіліктен алыстап бара жатқан тұста, рухани бір азғындап бара жатқан тұста, рухани пандемия деуге болады. Сол рухани пандемияның негізгі емі осы Абайдың шығармашылығы деп білем. Өзім жеке басым солай түсінем. Осы тұрғыда келген кезде біз театр болып жаңағы білесіздер, біздің өңірде Абай театры болса, оның жанында қоян-қолтық жұмыс істеп келе жатқан Достоевский театры, одан кейін артынан інілеп басып келе жатқан жаңағы Дариға жастар театры. Осы үш театрда Абайдың шығармаларынан спектакль қойды. Осы 175 жылдыққа арнап жаңағы Абай театрында
көпшілік көріп сусында білгерді. Менің қойымда 5 нәрсе Абайдың өлеңдерінен жинақталған. Бес нәрсе деген поэтикалық спектаклін ұсынды, халыққа жол тартты. Сонан кейін Достоевский театрдың сұрауы бойынша ұсыныс тастап бір, творчество алып бір байланыс орнату мақсатында Достоевский театрына да Абайдың қара сөздерінен жаңағы «Слава назидания» деп қойдық атын. Жаңағы «Притча социум» дейміз. Сондай жанрда пластикалық шешім арқылы тағы бір спектакль өзіне дайын тұр. Құдай қаласа сахнамыз ашылып, маусым ашарда сол спектакльмен Достоевский театры ашатын болады. Және бізде Абай театрында ең кереметі бүкіл Қазақстанда өзге жерде жоқ «Жас Абай» музыкалық спектаклі, мюзикл деуге болады. Және де Абайдың драмалық нұсқасы, ол енді қартайған Абай туралы. Осында екі бірдей спектакль, жаңағы бес нәрсемен үш бірдей спектакль Абай атамыздың шығарма өмірінен, өлеңдерінен сыр шертетін қойылымдар біздің репертуарда бар. Құдай қаласа мына қазір маусымымыз ашылатын болса, халыққа жол тартатын болады. Бұл тұрғыда жаңағы киімдерде жаңағы арнайы біздің бір айта кететін жайт, театрымыздың директоры Бауыржан Халықұлы, білесіздер осы көзайым боп, актер боп, осы семей жұртшылығын, тіпті Қазақстан жұртшылығын өнермен тәнті жүрген азаматтардың бірі, өнердесі ішкенасын жерге қоятын өнер жанды азаматтардың бірі. Сол кісі қазір Абай театрын басқарып отыр. Басқарып қана қоймай, барлық жаңағы актерлік құрамға болсын, спектакльдерге болсын жағдай жасаумен өте керемет айналысатын азаматтың бірі, оны көл көрсіп мақтаған емес. Барды бар, жоқты жоқты көрік. Жаңағы спектакльдерге арнайы етіктердің өзін Алматы қаласынан арнайы етіктерді алдыртып, сондай жағдай жасап жатқан жайы бар. Және де жаңағы қазақ айтады екен, жалпы тоқтаусыз бұзылысқа ұшырайды. Бізде Құдайға шүкір театрымыз тоқтап тұрған жоқ. Жас актерлермен толығуда, жергілікті колледжден бітірген жас актерлер, жаңағы Алматыдан, Астанадан Шабыт өнер академиясы жүргеновтен бітірген балалар да бізге қызметке келіп жатыр. Бір сыпыра балалар келді, қазір жас құрам өте бір сондай толықсыды. Үлкен-үлкен творчестволық құбылыстар жасауға біздің актерлік құрам жеткілікті. Ал енді келген жастарға директоріміз театрдың шамасы келгенше үйінен бір-бір бөлме берсе де актерлерге жағдай жасап жатыр. Әрине осы тұрғыда айтқым келеді, жалпы жаңа ғана бітірген жас маманға жағдай жасаса, нағыз тепсе темір үзетін кезеңдері осы тұрғыдан алатын болсақ, әрине осыдан бірнеше жылдар бұрын театрға үкіметтен үй берілген екен, жағдай жасалған екен. Содан бері қаншама жыл өтті, міне биылғы маусымда біз театрымыздың 85 жылдық мерейтойын тойлап өтудеміз. Биылғы кезеңде енді бірақ осы пандемияға байланысты ол тойымыз шегерілді. Бірақ дегенмен 85 жылдықта тағы да театрға үкімет үй берсе, жаңағы үй беріліп жататын болса, біз әрине Алматыдан, Астанадан тағы да бітірген мамандар алып келсек, маманның аты маман, оқығаны аты оқыған, көз ашық көкірек ойлы азаматтардан, қыздардан алып келсек, біздің театрымыз олар көркейе түсері хақ. Осы тұрғыдан келген кезде үй жағдай жасалса деген бір жалпы бұл да құбылыс, бұл да ұлы той болып қалатын шығар. Біздің күні директоріміз осы мәселені көп жерде көтеріп жүр, айтып жүр. Жаңа біздің әкімшілікте қолдаймыз деп айтып жатқан жайлар бар. Енді қоныс тойды алдағы уақытта көретін шығармыз деген бір үлкен үміт бар. Сол үмітіміз сөнбесін айту. Осындай дүние,
ал енді театр құрамына келетін болсақ, жастармен толысып жатыр. Ал енді жаңағы тақырыптан ауытқып кеттім, Абай атамыздың 175 жылдығына осындай осындай үлкен-үлкен шаралар. Жалпы Абай өлеңдерін біз онлайн режимде қазір өлеңдерін актерлардың ауызымен жаңағы актерлық бір салмақ салып, ішкі дүниені тебірентіп оқып жатқан әртістеріміз де көп, онлайнмен шығарып жатырмыз. Әртүрлі қазір театрдың сахнасында жұмысымыз карантин кезінде жүрмегендіктен біз жалғыз-жалғыздан шығып, мысалы әркім роликтер түсірумен айналысты. Бұл да бір алдағы уақытта қолға алып, іске асырып, оны кеңейтетін, үлкейтетін мәселелердің бірі екен. Тіпті ой келеді, неге бізге осы Семейде кино түсірмеске? Әрине көп нәрсе қаражатқа келіп тіреледі, бірақ дегенмен былай аз қаражатпен түсіретін киноларды біз қазір ойластырып жатырмыз, ақылдасып жатырмыз, сценарий жазу үстіндеміз, қыздар жігіттер бірігіп алып. Алдағы уақытта неге бізде кино Алматы мен Астанада ғана түсірілу керек? Неге Семейде түсірмеске? Семейдің қай жері кем? Міне сіздер отырсыздар, арналарыңыз бар. Сондай бір бірігіп жұмылып жұмыс істесек, біз мен ойлаймын, қашанда айтып жүрем, өнердің астанасы Семей неге болмасқа? Ол барлығы өзіміздің қолымызда, тек еңбектенсек, тырыштансақ болды. Сол арман да ішімде бүлкілдейді. Бірақ орындалатын шығар, ол адам қолынан келмейтін нәрсе емес. Келешектің еншісінде. А вот за все вами поставленные спектакли сколько лет уже работаете? Именно режиссер. Режиссер болып мен 2013 жылы бастадым. 12 өтірік айтам. 12 жылдан бастап режиссерлік қызмет қосты. За 8 лет, который вы режиссером являетесь, какой спектакль вы считаете самый вот либо хороший, либо как его назвать, либо популярный? Енді жаңағы популярный дейсіз ғой, олағы күтей аты бардан қор деген. Ол енді оны айтуға болатын шығар, бірақ өзімнің туған балалардың ешқайсысын жаман деп айта алмаймын. Әр спектакль өзімнің кішкентайым сияқты. Әрине әрқайсысының мінезі әртүрлі, біреуі тентектеу, біреуі биязы, жұмсақ, біреуі жуас деген сияқты. Бірақ енді оның ішінде барлық спектакль мен үшін қымбат. Әрине ол өмірімнің әр кезеңіне байланған, әр кезеңінде туған ойдан шыққан спектакльдер. Оның ешқайсысын жақсы, жаман деп айта алмаймын. Ол жалпы өнер халықтыкі деп тегін айтпайды екен. Ол мың жерден мен қорғаштап, мың жерден жүрегімнен алып шығайын, ішімнен алып шығайын, жылда байлап дайындалайын. Бағасын беретін халық, халықтың қайсына қайсын айтын білім, бірақ менің өзімнің жаңағы осы қазақстандық режиссура, шетелдік режиссураға мен алып шыққан спектаклім, ол жаңағы Людмила Разумовская деген Ресейдің жазушысы бар, сонау 80-90 жылдары өте үлкен бір резонанс туғызған пьесасы бар. Қымбатты Елена Сергеевна деген. Сол спектаклін қойдым, сол спектакль арқылы біз ол кезде әрине Өскеменде қызмет етіп жүрдім, жастар театрының көркемдік жетекшісі болдым. Сол спектакль арқылы біз Қазақстанның ішінде талай-талай фестивальдарды жүлде алдық, шетелден алдық, Қырғызстан, тағысын, сол сияқты мемлекеттерді араладық. Сондай жетістікке жеткізген спектакльдің бірі сол, бірақ айта алмаймын. Жақсы туынды алда шығар деп ойлаймын. Үміт. Жалпы осы спектакль кезінде немесе дайындық барысында болған қызықты сәттер мен бөліссеңіздер, бөлісіп өтсеңіз, сондай сәт болды ма? Енді қалай айтсам болды, қай қызықты сәтті анау әншейін дауы жаппас. Сөзін ұмытып қалып жатып, ары қарай жалғастырып алып кету деген сияқты. Енді ол әртістердің басынан өтетін оқиғалар ғой, әрине. Мен өзім жеке басым актерлік кезінде, актерлік қызмет етіп жүрген кезде, бір күні сахнаға шығып, өтірік айтпасам, Несіпбек Айтұлының жерлесіміз, Кәмей ұшқан деген поэтикалық қойылым бар, соны ойнап жатырмыз. Онда өлеңмен жазылған, сахнада қара сөзімен жазылған, жаңағы спектакльдерді ойнау жеңілірек болады, сөзін ұмытсаң өз сөзіңмен айтып шығу. А бірақ поэтикалықта жаңылуға болмайды, өйткені ұйқасқа құрылған, шатасуға болмайды. Сөйтіп жүрген кезде, мысалға төрт жол өлең болатын болса, төрт жолдың бірінші жолынан емес, шатасқаннан ең төменгі жолынан бастаппын. Содан сахнада қиналғаныма, маңдайымнан терде шығып кетті, содан астынан үстіге қарай оқып шықтым төрт жолды. Сөйткен қиналған кездеріміз болған, бірақ айту
ұйқасын бір нәрсе тауып, сөйтіп қиналған енді қызық сәтті ойлаймын, өйткені бірақ ол кезде қызық болмады мен үшін. Өте ауыр болды. Енді сондай кезеңдер көп енді, қазір ол енді біз анау қалай айтсам болады. Бірақ күнделік бастап жазу керек шығар, кім білсін. Сондай жерлерден алып оқып көрмесе еске жөпшін күтсе қоймайды. Жалпы осы саланы таңдап қызығушылық білдіріп келіп жатқан жастардың саны көп деп жатырсыз өзіңізде, осы талантты жастар. Жалпы осы аға буын мен жастардың қарым қатынасы қандай, сол туралы айтып өтсеңіз? Енді аға буын мен жалпы қазақта үлкенге құрмет, кішіге ізет деген қасиет өте бір жалпы бізді ұлт ретінде ерекшелейтін қасиеттердің бірі. Құдайға шүкір біздің театрымыздың үлкендері, тіпті алдыңғы буын, осы жердегі атамыз Бекен Имахан, халық әртісі, одан кейін айта берсек тағы да біздің апайларымыз, ағаларымыз көп ортамызда, барлығы мынау өмірдің мектебінен өткен адамдар, өнердің мектебі емес, өмірдің мектебі. Соны айтып жататын, тіпті мен өзімді қиналған сәтте сол ағаларыма барып сұраймын, апаларымнан барып сұраймын, қиналып тұр едім осындай, қалай істесем болады. Құсы қашанда құшақ ашық, нақты бір ақыл кеңестерін беріп жатады. Және де жастарды жалпы дұрыс бағытқа бағыттауға үлкен бір үлес қосқан аға буын ғой, орта буын, аға буын. Және жастарымызды тыңдай біледі. Ол жағына келетін болсақ, сөз жоқ, тәрбие мәселесі, бірін құрметтеу мәселесі өте бір сондай жақсы қасиеттер бізде бар. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін және де салиқалы сұхбатыңызға көп көп рахмет айтамыз. Ал енді көрермендерімізге білдіретін тілектеріңіз болса, мархабат дейміз. Рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Бірінші кезекте көрерменді де тоймен құттықтауым келді. Ең басты көрерменді, өйткені мынау сіздердің телеарналарыңыздың 55 жылы екен, мерейтой екен. Қашанда жасай берсін телеарнамыз, үлес қоса берейік, сіздер аман болыңыздар. Творчестволық табыс халықтың жанына батқан, халықтың ішіне симан қуанышын жеткізе беріңіздер. 100 жылдық мерейтойларыңызды тойлатыңыздар, жасай беріңіздер. Бұл енді өнер халықтық болған соң бүкіл 70 жылын осы тоймен құттықтаймын. Жалпы өнер театр болсын, телеарна болсын бір-бірін ажырамайды. Бір ұғым, жалпы елді ел ғып, елді елді танытатын, елді мәңгілік қылатын осы өнер. Яғни өнеріме жасай берсін, көрерменге айтар едім, сіздерге де айтар едім. Театрдан қол үзбеңіздер, келіп тұрыңыздар, қуантып тұрыңыздар. Біздің қуанышты сіздер жеткізіп тұрыңыздар, біз сіздерге қуанышты көбірек сыйлап тұрайық. Аман болыңыздар. Айтқаныңыз келсін, көп-көп рахмет. Сәлем семей ақпараты сазды бағдарламаның екінші сағатына келіп қосылған көрермендерге тағы да қайырлы таң дейміз. Сіздердің назарларыңызға ауа райы, одан кейін ары қарай Эльдар Әліптесіміз екеуміз бағдарламаны жалғастыратын боламыз. Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире телеканала «Семей» мы начинаем информационно-развлекательную программу, точнее, начинаем второй час нашей программы «Сәлем семей». Ну и прежде чем начать, предлагаем вам посмотреть прогноз погоды. Прогноз погоды на 5 октября. В Карауле облачно, днем плюс 10, ночью 0. Побралось снег с дождем, днем плюс 5, ночью минус 3 градуса. Бескрагая ожидается дождь, днем плюс 7, ночью плюс 1. В Баратулихе дождь, днем плюс 8, ночью 1 градус со знаком плюс. В Колбатау ожидается дождливая погода, днем плюс 15, ночью плюс 4. В Кокпекты облачно, днем плюс 16, ночью плюс 3 градуса. В Урджаре облачно, днем плюс 17, ночью плюс 7. В Ахсуате ожидается облачная погода, днем плюс 18, ночью 6 градусов со знаком плюс. В Аягузе облачно, днем плюс 15, ночью плюс 4 градуса. В Курчатове дождь, днем плюс 8, ночью плюс 1. В Усть-Каменогорске ожидается облачная погода, днем плюс 17, ночью плюс 8 градусов. В Семее дождь, днем плюс 9, ночью плюс 1.
Бүгін бізде қонақта Еликенова Раушан Алихан қызы, Абай Қорық музейінің ғылыми хатшысы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалай? Жақсы, өте жақсы. Жақсы, ұлы ақын Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай музей, Абай музейінде қандай іс-шаралар ұйымдастырылған болатын, сол туралы айтып өтсеңіз. Енді хакім Абай Құнанбайұлының 175 жылдығы биыл республика көлемінде, әлем көлемінде тойланып жатыр. Оның өзінде негізгі біздің Абай музейінің өткізетін шаралары жылдың басынан бастап жоспарланып қойған. Осы негізгі шараларымыз ол біздің музейімізде ғылыми реставрациялық жұмыстар, одан кейін музейлендіру жұмыстары, одан кейінгі негізгі көрмелеріміз, оның ішіндегі музейдегі тұрақты көрмемен қатар жылжымалы көрмелер, яғни республика көлемінде 14 облыс, 3 қалаларымызда және тағы да басқа қалаларда Абай музейінің Абайдың өмірі мен шығармашылығына, қоғамдық қызметіне, ақындық өнер айналасына қатысты жаңағы жылжымалы көрмелер ұйымдастыру жоспарланған болатын. То есть, что именно показываете вы на вот этих мероприятиях? Какие экспонаты? Основные экспонаты у нас переданные Абаем в 1885 году через своего друга Долгополова, Нифонта Долгополова. Все 17 экспонатов, когда музей обосновался, передан был наш музей, мы вот для наших посетителей показываем все эти экспонаты. Онлайн шаралар талай төтсеңіз, қандай шаралар? Енді онлайн шараларды айтып өтсек, осы музейдің, осы Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына байланысты жаңа айтып өттім, жылжымалы көрмелер ұйымдастыруымыз керек болған. Оның өзінде 22 жылжымалы көрме жоспарланған болса, пандемияға дейін соның 12-сін өткізіп үлгердік. Яғни мына Павлодар қаласында тарихи өлкетану музейінде, Астана қаласындағы сирек қолжазбалар орталығында, одан кейінгі мына Ақтөбе облыстық өлкетану музейінде, одан кейін Отырар қаласындағы археологиялық музейде, одан кейінгі Алматы қаласының сирек кітаптар және қолжазбалар музейі, Қазақ ұлттық әл-фараби атындағы университетінде жаңағы біздің өзіміздің жылжымалы көрмелеріміз, одан кейін Қостанай облысындағы Атбасар қаласында өзіміздің жылжымалы көрмелерімізді көрсетіп қайттық. Енді одан кейінгі 14-ші наурызда пандемия кезеңінде 14-ші наурыздан бастап бүгінгі күнге дейін онлайн іс-шаралар жүзеге асырылып келе жатыр. Оның ішінде бірнеше жаңағы бағытта жүргізілді. Әсіресе айтатын болсақ, мына музейіміздің жәдігерлеріне байланысты жәдігер сарайлары мен музей қорында қордаланған жәдігерлерді насихаттау мақсатындағы жаңағы тақырыптық экскурсиялар жүргізілді. Одан кейінгі біздің музейіміздің Абай музейіне қарайтын бөлімдерімізді жаңағы таныстыратын, солардың жаңағы музейдегі насихатталып жатқан жұмыстар, сол музейдегі соны таныстыратын жаңағы видео экскурсиялар, одан кейінгі тікелей эфир дейміз ғой, мына сарапшы мамандармен тікелей сұхбат. Оның ішінде Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен жаңағы сарапшымен сұхбат барысында біздің музей директоры Тұрдығұл Қасенұлы Шаңбай бірнеше рет тікелей эфирге шығып дәрістер оқылды. Одан кейінгі музейдің ғылыми қызметкерлері де осы Әзірет Сұлтан Түркістандағы музейдің мамандарымен, одан кейінгі біздің оқу орындары, жоғарғы оқу орындары, оның ішіндегі республикалық әл-фараби атындағы жаңағы Қазақ ұлттық университеті, Мұхтар Әуезов атындағы жаңағы әдебиет және өнер институтының мамандарымен, одан кейінгі мына Қарағанды қаласындағы облыстық кітапханамен бірге жаңағы дөңгелек үстелдер, жаңағы онлайн жаңағы шаралар өткізілді. Енді бүгінгі күнде санап отырсақ, біздің әлеуметтік желілер арқылы, әсіресе мына Facebook, Instagram желілері арқылы 232 шараның жаңағы ақпарат беріліпті, өткізілген шаралар туралы. Одан кейінгі мына онлайн дәрістер дейміз ғой, біздің музейдің ғылыми қызметкерлері
жаңағы тікелей эфирде өздерінің онлайн Абайдың өмірімен шығармашылығы, Абайдың ақындық айналасы, одан кейінгі Көкбай Жанатайұлы мысалы Абайдың ақын шәкірті, Шәкәрім Құдайбердіұлы тағы да басқалар туралы осындай онлайн дәрістер өткізді. Одан кейінгі тағы да бір айдар, биылғы жылы біздің Абай музейінің құрылғанына өзі 80 жыл толып отыр. 16 қазанда 1940 жылы алғашқы рет өзінің көрермендерін қабылдаған болатын, сол кезеңінен бастап биыл 80 жыл екен. Осы 80 жылға байланысты Абай музейіне 80 жыл, 80 дерек айдарымен осы әлеуметтік желілерде біздің музейіміздің тарихындағы жаңағы ерекше кезеңдерді көрсететін музейге түскен жәдігерлер, ғылыми қолжазбалар, ғылыми іссапарлар, халықаралық көрмелер, осыларды, одан кейін музей директорлары, жаңағы жәдігерлері, жаңа құнды түскен солардың барлығын насихаттайтын осындай 80 дерек атты жаңағы жобамыз іске асып жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнде 60 жаңағы өтірік айтпасам 63-64 уже дерек қойылды бүгінгі күнде. Енді осы 16 қазанға дейін 80 дерекке толтырамыз. Вот мы поздравляем вас с 80-летием, с юбилеем музея Абая. Ну и хочется спросить, как вообще в истории был образован, основан музей Абая? Да. И кем была основана? Біздің Абай Қорық музейі ең алғашқы рет бұл Қазақстандағы алғашқы әдеби музей, әдеби мемориалдық музей болып ашылған. Бұның музейдің ашылуына сол кезеңдегі кемеңгер жазушымыз Мұхтар Әуезов, Қайым Мұхамедхановтар негіз болған. Сол кезеңде ең бірінші Абайдың өзі Семейге келіп түсіп жүрген үйлерінің бірі Бекбай Байсовтың үйінде ашылған болатын. Одан кейінгі Абайдың 100 жылдық мерейтойы қарсаңында жаңағы экспозицияның кеңеюіне байланысты музейіміз Әнер Молдабаев, Абайдың ауылының адамы, кезінде Абай осы Әнер Молдабаев тілмаштық оқу оқып келгеннен кейін, жұмысқа орналасқаннан кейін осы Семейдегі Көпес Москвиннің үйін алуға көмектескен, сол үйде Абайдың өзінің жеке бөлмесі болған, сол үйде орналасқан, кейіннен 8 бөлмеде оның жаңағы сол кезеңде 1940 жылдан бастап орналасқан кезеңнен бастап тек қана музейдің экспозициясы ғана емес, кітапхана да қалыптаса бастаған біздің музейде. Міне сол кезеңдегі 8 қызметкерден басталса, одан кейін қызметкерлер саны артып 15-ке жеткен жаңағы. Одан кейінгі 1967 жылы музей экспозициясының тағы да кеңейіп үлкеюіне байланысты Көпестің үйі Ершов сол үйге көшілген, бүгінгі күнде Мәңгілік ел көшесінде. Одан кейін 1995 жылы Абай Құнанбайұлының жаңағы 150 жылдық үлкен мерейтойы әлемдік көлемде, ЮНЕСКО көлемінде тойланған сол кезеңде күмбезді ғимарат жаңадан салынды. Одан кейінгі осы музейдің алдына сол Абай оқыған Ахмет Риза мешіт медресесі көшіріліп қайтадан салынды. Одан кейінгі жаңағы музейіміз бүгінгі күнде жай ғана әдеби мемориалдық музей емес, Абайдың Жидебай Бөрілі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық музей. Яғни бұл дегеніміз біздің музейдің құрамында бірнеше музейлер жаңағы ашылып қосылды. Оны айта кететін болсақ, жаңағы Абай Бөрлідегі Мұхтар Әуезов музейі біздің музей бөлімінің бірі болып табылады. Одан кейінгі Абайдың өзінің ақын шәкірті Шәкәрім Құдайбердіұлының саят қоры экспозициясы музей бүгінгі күнде жұмыс істеп келе жатқан. Одан кейін Абайдың өзінің ақын шәкірті болған 25 жыл жанында жүрген Көкбай Жанатайұлының музейі. Одан кейін Абай өлеңдерін насихаттаушы жаңағы біздің музейде өз кезінде қызмет атқарған Шәкір Әбенұлының музейі Құндызды да. Одан кейінгі ең Шалғайда орналасқан, енді Шалғай деуге де былай келмес, енді Әсет Найманбайұлының музейі Мақаншыдағы. Осының барлығы біздің музей қарамағында, және де 6400 гектар қорық аумағы бар. Осылардың барлығы біздің музейге қарайды бүгінгі күнде. Енді биылғы жылы Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына байланысты ғылыми реставрациялық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жүргізіліп болды деп айтуға болады.
өткені Жидебайдағы Абай музейіне жаңағы қазғайта жаңғырту жаңағы мекемесі арқылы Абай музейі, одан кейін Бөрлідегі Мұхтар Әуезов музейі, одан кейін біздің осы Семейдегі бас музейіміздің өзі жаңағы музейлендіру ғылыми реставрациялық жұмыста жүргізіліп, Ахмет Риза мешіт медресесіне сонымен қатар музейлендіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа жаңағы экспозиция жаңағы көрермендерге жаңаша заманауи талаптарға сай келетін ғылыми технологиялар, қазіргі инновациялық технологиялар пайдалана отырып жасалған экспозицияны көрермендерге ұсынатын боламыз. Керемет. Сөзсіз, иә, пандемия осы әрбір жұмыс орнына, әрбір салаға өзінің бір қиындығын, өзгерістерін енгізді. Енді осы Абай музейіне қандай бір өзгешіліктер енді осы пандемия кезінде, сол туралы айта өтсеңіз. Енді Абай музейіне онлайн пандемия кезінде онлайн жұмыс, яғни біздің қызметкерлердің сынға алған сәт деп айтуға болады. Өйткені біздің музей ғана емес, барлық жерде сондай мына қашықтан жұмыс істеу, оның ішінде музейдің жаңағы жұмыстарын насихаттау, ең бірінші Абайдың мұрасын насихаттау жұмыстары біздің алғы шарттарымыздың бірі болып табылады. Оның ішінде ғылыми зерттеу жұмыстары, ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижесі ол баспа өнімдері, яғни кітап. Осы бағытта да біздер жұмыс істедік. Бүгінгі күнде бірнеше кітап баспадан шықты. Енді тұсаукесері өтетін болып жоспарланып отыр. Әсіресе Тұрдығұл Қасенұлының қазір бүгінгі күнде абайтану мәселелерінің 100 томдығын шығармалар жаңағы жинақтау шығару жоспарланған болатын, соның 5 томдығы бүгінгі күнде шығып отыр. Одан кейін Титан степи деген жаңағы Тұрдығұл Қасенұлының өзінің біздің Абайдың, хәкім Абайдың пәлсапасы туралы үлкен жаңағы кітабы шықты. Одан кейін бірнеше буклеттер жаңағы оның ішінде Абай Құнанбайұлының әкесі Құнанбай туралы буклет. Одан кейін біздің бөлімдеріміз туралы жаңағы жол көрсеткіш буклеттер, тағы да басқа осындай баспа өнімдері осы пандемия кезінде ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижесінде шығарылып жатыр. Осы музейге келушілерді қабылдау жұмысы басталды ма, экскурсия жүргізіліп жатыр ма қазіргі таңда? Сол туралы айта өтсеңіз. Енді мына пандемияның шаралардың бүгінгі күнде санитарлық эпидемиологиялық жаңағы мекеменің рұқсатымен біз өзіміздің музейіміздің жаңағы келушілерді қабылдауды қайтадан бастадық. Осы музейіміз Семейдегі Мұхтар Әуезов және Алаш арыстары музейі бүгінгі күнде келушілерді қабылдауда. Одан кейінгі мына Жидебайдағы Абайдың музейі келушілерді қабылдап, көрермендерін қабылдап жатыр. Құндыздағы Шәкір Әбенұлы музейі, Мақаншыдағы Әсет Найманбайұлы музейі өзінің көрермендерін қабылдап жатыр. Әрине мына санитарлық барлық шараларды орындай отырып. Бүгінгі күнде біздің Абай музейінде, бас музейде музейлендіру жұмыстары аяқталды. Енді осы жаңа экспозицияның ашылу салтанаты өткеннен кейін бізде өз көрермендерімізді қабылдайтын боламыз бас музейде. Енді бұл шаралардың барлығы музейлердегі экскурсиялар ең бірінші, одан кейінгі жаңағы әлі де онлайн шараларды арғарай жалғастыра береміз. Жалпы шетелдерден осы музейге келіп қызығушылықтарын танытып келе жатқан адамдардың саны қаншалық? Бүгінгі күнде енді біз осы пандемияға дейін 3000-нан астам жаңағы келушілерді қабылдадық. Оның ішінде бөлімдерді қоспаған кезде. Ал енді солардың ішінде жаңағы келушілердің, шетелден келушілер
әсіресе мына Абай Құнанбайұлының шығармашылығына, мына Қытайдан, Англиядан, одан кейінгі Франциядан келген шетелдік қонақтар бізде көп болған. Олар жыл сайын енді мысалына өздері көргісі кеп арнайы келетін келушілер көп бізде. Одан кейінгі мына ғалымдарымыз шетелден, одан кейінгі зерттеушілер келетін кездер болған. Келіп кетіп көріп қайтқандары бар. Жалпы музейде неше зал қазір бар орналасқан, сол туралы әрқайсысына тоқталар өтсек. Біздің енді бас музей биылғы жылы екі үлкен орталық болып ашылады деп ойлаймын. Өйткені бірінші бас музейіміздің өзі Абайдың өмірі, шығармашылығы, ақындық айналасы, туыстық жаңағы айналасы сол кезеңдерді шығармашылығынан кейін тыныс беретін 10 залдан тұратын үлкен экспозиция. Одан кейінгі Абайтану орталығы, жеке музей. Ол жерде жаңағы Абайтану сол Әлихан Бөкейханнан бастап бүгінгі күнге дейінгі абайтанушылар туралы мағлұмат беретін, қандай зерттеу жұмыстар жүргізілді, сол кезеңдегі жаңағы кітаптар басылып шыққан сол зерттеушілердің негізіндегі монографиялар, солардың барлығын осы біздің абайтану орталығынан көруге болады. Және де осы абайтану орталығында үлкен мына бейнелеу өнер туындыларын қоятын үлкен выставочный жаңағы көрме экспозициялық залымыз да сол жерде. Одан кейінгі мына шеттен келетін көрмелер бар музейлерге, мысалы бізде басқа музейлерге барып өзіміздің көрмемізді көрсететін болсақ, тура сол сияқты біздің өзіміздің музейге келетін көрмені қоятын жеке көрме залы белгіленіп, сол көрме залдары орналасқан үлкен сол абайтану орталығында орналасып отыр. Жоспарда бар ма тағы да басқа да залдарды ашу? Енді залдар енді біздегі абайтану залының өзінде жаңағы айтып кеттік қой, онда дәрістер оқылады, кездесулер ұйымдастырылатын үлкен сол орталық ретінде ашылып отыр. Ал енді одан кейінгі Ахмет Риза мешіт медресесі сол кезеңдегі Абай оқыған кезеңді көрсететіндей, сол кезеңдегі Ахмет Риза мешіт медресесінің өзінің қалпында сақталған есігі көрсетілетін жаңағы экспозицияға келетін көрермендерді қызықтыратын жәдігерлердің бірі деп санаймын. Одан кейінгісі жаңағы 10 зал дейміз ғой, Абайдың үлкен мына жыл мезгілдеріне арналған үлкен өлеңдеріне арналған зал. Бұл залда тек қана сол өлең ғана емес, сол өлеңдері арқылы Абай тапсырған жәдігерлер, Абайдың мұралары туралы айтылып өтіледі. Одан кейін Абайдың балалық шағы, одан кейін Абайдың шығармашылығы, Абайдың ақын шәкірттері, Абайдың отбасы, одан кейін қара сөздер залы үлкен, одан кейін музыкалық мұрасын насихаттайтын зал осыдан, осы экспозицияда, музейімізде экспозициялық залдары бар. Одан кейінгі мына бүгінгі заман талабына сай дейміз ғой, енді технологиялар пайдаланған залдарда қойылған. Одан кейінгі мына көрермендерімізді тартатын, әсіресе мына студенттер, оқушылар келгенде, зерттеушілер келгенде отырып, жаңағы әңгімелесе отырып, сол Абайдың шығармаларын талқылайтындай жаңағы залымыз, кафетерий дейміз ғой, сол жерде отырып, кітабын оқып, өзінің жаңағы зерттеу жұмысын жүргізуге де мүмкіндік жасалған. Одан кейінгі жаңағы көрермендерді алғаш қабылдайтын біздің өзі қабылдау бөлмесінде үлкен жаңағы ресепшн дейміз ғой бүгінгі күнде, жаңа тұрғыда жасалған. А вот вы сказали про новую экспозицию, которая, по-моему, еще не выставлена, да? Уже выставлена, окончена, теперь ждем ответа. Что именно нового в этой экспозиции? Ой, много, нового очень много. Если я бы сейчас все открыла и сказала бы, это уже неинтересно. Поэтому мы ждем своих зрителей в нашем музее. Қандай экспонаттар бар сіздерде, сол жайлы айтып өтсеңіз? Енді бізде экспонаттар
Абай Құнанбайұлының 1885 жылы Нифон Такапов арқылы өткізген экспонаттары бүгінгі күнде бізде музейде. Ең құнды экспонаттарымыз деп айтуға болады. Одан кейінгі Абайдың өзінің ұлына жазған хаты, қолжазба, араб қарпымен жазылған. Одан кейінгі жаңағы басқа да біздің жалпы қорымыз 21777 қор бар. Оның 12000-нан астамы негізгі қор. Негізгі қор дегеніміз тікелей Абайға және оның ақындық айналасына қатысты жәдігерлер, хаттар, архив деректері, барлығы осының барлығы жаңағы сол негізгі қорға кіреді. Енді Абайдың, Абай Құнанбайұлы туралы естеліктер. Абай замандастары, Абайдың ақын жаңағы өзінің туыстары, Әрхам Кәкітайұлы Сықақовтың, сол кезеңдегі Ниязбек Алдажаров, Қай Мұхаммед Ханов, Мұхтар Әуезовтің өзінің Абай жолы роман эпопеясын жазу кезеңіндегі, Абай монографиясын жазу кезеңіндегі қолжазбалары, осының барлығы біздің қорымызда сақталған. Қолжазба қордың өзі бүгінгі күнде 800-ден астам. Жаңағы архивтік дерек бар. Осы архивтік деректің 800 жаңағы беттен тұратын, оның ішінде жаңағы 500-ден астам бумада сақталған. Яғни Абай Құнанбайұлының әкесі Құнанбай туралы, мысалы, мына Омбы, Қазан, Мәскеу, Санкт-Петербург қалаларының архивтерінен табылған жаңағы архив деректері. Сол кісілердің қоғамдық қызметіне байланысты архив деректері. Одан кейін Абай Құнанбайұлының 1893 жылы мысалы болыс болып сайланғаны туралы мысалы деректер бұрын айтылып жүргенмен нақты дерек болмаған. Соның сайланғаны туралы да архив дерегі кейіннен біздің музей қызметкерлері іссапарға барған кезде тауып алып келді. Ол да біздің музейіміздің қорында сақталады. Одан кейінгі Құнанбай Өскенбайұлына байланысты жаңағы қоғамдық қызметі формулярный жаңағы список дейміз ғой, сол кездегі тізімдемесінен бастап атқарған қызметтері туралы көрсететін жаңағы архив деректері сақталған. Одан кейінгі мына кейінгі кезде Ахат Шәкәрімұлы өзінің әкесі Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармаларын жаңағы жазып бірнеше архивтерге өткізген, соның ішінде біздің Абай музейінің қорына да өткізген болатын. Міне сол қолжазба қор біздің музейімізде сақтаулы. Одан кейінгі мына кейінгі кезеңдерде осы қорымызды толықтыратын хаттар, мысалы Мұхтар Әуезовтің, Қай Мұхаммед Хановтың жазған хаттары, одан кейінгі мына Абайдың шығармаларын аударушы, аудармашылар дейміз ғой, сол аудармашылардың жаңағы Абай музейінің қызметкерлерімен тілдескен хаттары да осы музей қорында сақталған. Ал жалпы қандай қанша кітап қоры бар және немен толығуда? Біздің кітап қорымыз бүгінгі күнде 16000-нан асты. Жаңа айтып кеттім сюжеттің барысында жаңағы 1940 жылдан бастап кітапхана құрылған деп. Осы кезеңнен бастап біздің мына ғылым академиясы дейміз, сол кезеңдегі Қазақ СССР ғылым академиясының жаңағы дублеттік қорынан біздің кітапханаға 1000 кітап берілген екен. Одан кейін кезеңдерде осы Абайдың шығармалары, әсіресе мына біздің кітапхана қорымыздың негізгісі деп саналатын Абайдың өзінің 1909 жылы Санкт-Петербургте басылған жаңағы өлеңдер жинағы, 22-ші жылғы өлеңдер жинағы, одан кейінгі кезеңдердегі өлеңдер жинағы, 33-ші жылғы Мұхтар Әуезов пен жаңағы Ілияс Жансүгіровтің құрап шығарған өлеңдер жинағы, толық шығармалар жинағы, одан кейінгі Абайды танушы зерттеушілердің шығармалары, монографиялары осы біздің кітапхана қорын құрап отыр бүгінгі күнде. Одан кейінгі Абайдың ақын шәкірттерінің шығармалары, зерттеушілердің жаңағы айтып кеттім шығармалары, одан кейінгі мына Абайдың кезеңіндегі кітаптар, шығармалар, Абай оқыған жаңағы ақындардың, оның ішінде Пушкиннің, Лермонтовтың жаңағы өлеңдер жинағы шығармалары, Салтыков Шедриннің сол кезеңдегі дрэпердің жаңағы Гогольдің жаңағы жинақтары, одан кейін кітаптары, одан кейінгі мына біздің
абай оқыған мешіт медреседен табылған 252 кітап, араб тіліндегі, шағатай тілінде жазылған сол кезеңде парс тіліндегі кітаптар біздің музей қорымызда сол кітапхана қорын құрайды бүгінгі күнде. Одан кейінгі мына сол кезеңдегі сирек басылымдар, тәжірманның жаңағы 1800 жылдары шығарылған тәжірман журналы, Каспринскийдің шығарған, сол да біздің музей қорымызда, кітапхана қорында сақталған. Одан кейінгі на сол кезеңдегі шығып отырған газеттер, Сана газеті, Қазақ газеті сол кезеңдегі шығарылған, солардың бірнеше сандары біздің музейіміздің қорында сақталды, сол кітапхана қорында. А вот можно ли говорить то, что музей Абая, наш музей Абая является самым, то есть большим именно сборником абаевских произведений и произведений, которые его касаются? Арине, айтуға болады. Самый большой, да? Иә. Өткені бүгінгі күнде көп жерде кездеспейтін жаңа 1909 жылғы жинақтың өзі бізде ғана бар. Одан кейінгі сол кезеңде Абайдың кезеңінде ғана Семипалатинский обзор Семипалатинский ведомости сол кезең шығарылған, иә. Сол да біздің музейімізде жаңағы сақталған. Одан кейінгі биылғы жылы музейге сый акциясы негізінде біздің музейдің директоры Тұрдығұл Қасенұлы Шаңбай 1000-нан астам кітап біздің музей қорына сыйға тартты. Ол да біздің музейіміздің қорын толықтырды деп айтуға болады. Ну, сейчас вот многие произведения из прошлого можно прочитать в интернете. Но в любом случае, наверное, в музее есть те произведения, те книги, которых, то есть, не найдешь в интернете. Әрине бар, өткені мына 2017 жылы біздің музеймен, біздің музей кітапханасымен Шығыс Қазақстан облыстық, жаңағы облыстық кітапхана екеуі Пушкин атындағы бірлесіп Абай әлемі, жаңағы біздің Абай атты үлкен кітапхана қорын құрған болатын. Ол жерде бүкіл осы Абайдың шығармаларын электронды түрде оқып тауып алуға болады кітаптарын. Міне, бұл да біздің сол кезеңдегі музей мен жаңағы кітапхана арасындағы байланыс жұмысты жүргізгеніміз. Жаңа өзіңіз сюжет барысында да айтып өттіңіз, абаттандыру жұмысы туралы, сол туралы толығырақ айта берсеңіз. Енді бізде музейлендіру жұмысымен қоса музейдің жан жағында абаттандыру жұмыстары, әсіресе мына біздің Семейдің бас музейде Семей қаласы әкімдігінің қолдауымен Семейдің бас музейдің ауласы абаттандырылу жұмыстары жүргізілді. Оның ішінде жаңағы плиткалары, брусчаткалары ауыстырылды. Одан кейінгі мына газон, одан кейін жаңа жарықтандыру көздері қойылды. Келген көрермендер демала алатындай есік алдына орындықтар қойылды жаңадан. Одан кейін осы Шығыс Қазақстан облыс әкімдігімен жаңағы қойылған Абай Құнанбайұлының ұлдарымен ескерткіші бой көтерді. Барлығы осы музейдің әдемілігі мына заман талабына сай көрікті болып жаңа келген көрермендерін қарсы алуға дайын. Вот этот самый новый памятник, он сейчас, как я понимаю, ожидает приезда президента, чтобы провести официальное открытие, да? Я біздің на бас музей экспозициясының да ашылуы, сол салтанатты ашылуын күтіп отырмыз. Одан кейін көрермендерімізді қабылдайтын боламыз. Салиқалы сұхбатыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін рахмет, және де көрермендерге білдіргеніңіз келген тілегіңіз болса, мархабат дейміз. Енді елімізге амандық, жұртымызға тыныштық тілеймін. Абай музейінің жаңа экспозициясын көруге келіңіздер деп айтқым келеді. Көптен көп рахмет.